Ассаляму алейкум, жаңа Кобальт па, ескі неміс пе? Алдында осындай таңдау тұрса, ойлан ба? Тестостероның тасып, жыныстық қатынасты қажет етіп тұрсың ғо, неміс тал? Бастан өтпесе тәжірибе қайдан келеді? Белдікті мұқтап байлаңыздар. Бұл теріз драйфна. Кеттік. А сколько такой бумер стоит, а? Короче, ну вот если я вот, короче, возьму такую, да? Только очень сильно подержанную. За двадцатку возьму? Не знаю, вряд ли. Жақсы понт ақшадан қымбат деген пәлсапаны естіп бедің? Түсіндірейін. X5 мүнген келсе мінесің, бұл қиын емес. Шаршап тұрған E70-ті 5-6 миллион тенгеге табуға болады. Алайда турбо қозғалтқышпен жабдықталған рестайлинг нұсқасы 2-3 есе қымбат болуы мүмкін. Бүгін біздің қонақта 3 литрлі турбо қозғалтқышпен жабдықталған M пакеттегі X5. Көзімде қап-қара ашки, көзімде қап-қара негірімін бачки. Бұл саған Toyota емес, шіретінде ештеңе жоқ. Қанаттары пластик, капот алюминий, кәрлікті білдіретін нәрсе әйнектің жиегіндегі хром деталь. Конкретно мынаныкі боялған. Қанаты немекші, бұл үлкен деталь. Мына жерде басталып, оптиканы айналып кеп, мына жақта аяқталады. Оптика демекші, уақыт өте келе бүжірленеді, бұлдырлайды. Конкретно мынаныкі қалпына келтірілген. Ескеру керек, немістердің лак бояуы жапондатықтан әлде қайда жақсы. Мынау сияқты орташа жағдайдағы автомобиль шамамен 10-11 миллион тұрады. Әсілінде америкалық нұсқасы арзанырақ, европалық қымбатырақ, ал Қазақстанда ресми сатылып азақ жүрген машина әкесінің құнын сұрайды. Ондайға ақшаң жоқ әрине. Саған бензин мен майды қатар шетін байқа керек қой. Өйткені жөндеп алам деп ойлайсың. Солай ма? Бүгін мен сіздерге ассенизатор, кран, КамАЗ сияқты арнайы техникаға тапсырыс беру процесін жеңілдететін G-Service мобильді қосымшасы туралы айтқым келеді. G-Service бұл арнайы техникаға тапсырыс беруге және жалға беруші компанияларға ыңғайлы шешім. Қажетті техника оңай таңдалады. Мобильді қосымша арқылы тапсырыс бересіз. Спецтехниканы ұзақ және қысқа мерзімге жалға алуға болады. Сонымен қатар арнайы техникамен ауыр жүкке арналған жоғары сапалы логистикалық қызмет ұсынылады. Бір сөзбен G-Service сіздің мекемеңізге қажетті жабдықты жылдам және сенімді жеткізудің кепілі. Сипаттамада App Store мен Play Market-ке апаратын сілтеме бар. Біздің жігіттер жасаған дүниені жүктеп қолданайық. Егер сіздерге қызық болса, алдағы уақытта үлкен спецтехникаға шолу жасайық. Дизайн танымал, көзге әбден жатталған, машина сұлу, артқы спойлері, шетінен, алдынан барлық детальдары әбден ойластырылған. X-Drive 35i 3-5 деген сөз емес. 35 деген индекс бұған турбо келді дегенді білдіреді. X-Drive-тан бөлек S-Drive деген модификациясы болған, ол моно жетекті. Немістің басты жауы ылғал, су тисе электроникасы қуат. Электронды басқару блогы мен датчиктер аз болса, BMW болмаушы еді. Ылғал контактілерді тотықтырып, датчикті зорлайды, кейін сымдарды тоздырады. Ең бірінші кететін парктрониктер. Сосын барып, жарықтың, аспаның, тежеуіштің датчиктері зейнетке шығады. Электрожетекті детальдардың және ауа сүзгіш қалқасының контактілері тотыққанда климат контроль тәуелсіздік алады, яғни қашан жұмыс істеп істемейтінін өзі шешеді. Айналары, камералар өліп қалады, алдыңғы сыпыртқыларда статистика бойынша 10 жылдан кейін істен шығады. Өйткені редуктордың пластик тегершігі желінеді. Аккумуляторды ауыстырған соң оны борт системада жазу керек, әйтпесе генератордан қайта қуатталмайды. Қаптаған электронды блоктардың ішінде ең қырсығы мына саймандар панелінің астында орналасқан FRM модулі. Ол негізгі басқару блогына бағынса да,
жеке жұмыс істейтін процессоры бар. Есіктің әйнектері, жарық шамдары центр құлып істемей қалса, фреймнен көр. Перепрошивка деген бәле көмектесуі мүмкін. iDrive мультимедиа системасы құлып кетсе, немесе ұйықтап қалса, софтты жаңарту керек. Байқада проблема жетеді. Мысалы, электронды тұрақ тежеуші және автохолд. BMW-де оның жеке басқару блогы бар. Электромоторы немесе платасы күйіп кетсе, тілін білетін мастерді іздейсің. Мына X5-тің де тұрақ тежеуші істемейді. Бавариялық моторлардың майға тәбеті жақсы, жоғары термо жүктеме жағдайында қызып кетуге бейім. Мынау расширительный бачоктың қақпағы. Ішінде клапан бар. Ол бітеліп қалуы мүмкін, сондықтан 5 жылда бір рет ауыстырып тастаған жөн. Және радиаторын 2 жылда бір тазартқан абзал. Капоттың астында қатарлы алтылық. Бірден айтам, суыту жүйесіне тұңғыш балаңды әлпештегендей қара. Мотор температурасы үнемі жіті назарда болуы керек. Ресурсы жаман емес негізі, 300 мың километр шамасында. Бір рет қыздырып алу жеткілікті, кейін цилиндр блогының басы маза бермейді. BMW ақшадан қысылып жүретін бейшара үнемшілдерді жақсы көрмейді. Бұған тек қана премиум май құю керек. Желательно 5000-да бір рет. Егер жаман май құйсаң, ГБЦ қақпағына интеграцияланған картердің вентиляция блогы майды енгізу коллекторіне аңғылдатады. Сосын келдің нақ. Мотордың түр-түр қойылды. 3 литр дизель, 3 литр бензин, 4-4, 4-8. Рестайлингке дейінгі BH92-ні қорта беретін. 2009 жылдан кейін шыққан X-тер сұйық отын сапасына мән беруді үйретті. Мұнда тікелей бүрку, яғни пайдалы әсер коэффициенті жоғары. Капремонты да қымбат деген сөз. 3 цилиндрлі N55 моторы 2001 бәлесінші жылы үздік қатарлы 6 цилиндрлі қозғалтқыш атанған. Борг Уарнердің твинскроллды турбинасы мотор күшін 306 жылқыға жеткізді. Отын жүйесіндегі проблема болмағанда армандағы моторғы. Ескі X5-ің өзімен-өз қиналып жүре алмай қалды ма? Ендеше газлестіру механизмінің муфта басқарушы соленоидтар коксталған, яғни ванустың анусы бітелді. Алтысатылы ZF автоматы сенімді, бірақ күтім талап етеді. Сұйықтығы пластиктен жасалған паддоннан ағып кетуі мүмкін. Қарап қойған абзал. 2010 жылы ескі трансмиссияны 8 сатылы автомат алмастырды. Оның да паддоны пластик. Пластик болса не бопты, соққы келмесе оған не болады дейсіздер ғой. Қайдағы? Ауа температурасы аяқ асты өзгеретін климаттық жағдайда пластик деформацияланып, жиегінен май өткізеді. Аспасы E53-пен салыстырғанда мықтырақ, қолданыста оңтайлы, яғни интеректерін, сайлен блоктарын ауыстыру қиын емес, бірақ проблемасы жоқ деген сөзді білдірмейді. Гул десе, бірденке гул дейді арасында, ол подшипниктері. Ол бәле ступицамен бірге ауыстырылады. Егер одан да қорқынышты дыбыс естісең, серппесі, сынатын қасиеті бар. Рейкасы үнемі ағат, оның бағасы космос. Егер автомобиль пневмоэлементтермен, актив стабилизатормен, тұрақтылықты арттыратын қосымша опциялармен кездессе, қаш әкес, қаш мен на... X5M приводты қалай жұлып алатынын көріп едіңіздер? О, бұл бір қызық. YouTube-та видеосын көруге кеңес берем. На! Вот тут видел? 4x4 ошибочка. Что случилось? По-моему, приводу ребят. Хуй. Удачи тебе, Вовка. Не айтпақшымын. Приводтың өміршеңдігі мотор қарқынына пропорционалды. Яғни, қозғалтқыш не ғұрлым әлсіз болса, соғұрлым жетектің өмірі ұзақ болады. BMW несімен мақтанат? Супер сапалы былғарысымен. Материалдар жақсы. Алайда декор элементтер туралы олай деп айта алмайсың. Мына ағаштың бетіндегі лак қыста температура секіргенде шытынайды. Рестайлға дейінгі нұсқада мына батырмалар сырылып тақырланады. Сондай ақ рөлі мен есік тұтқасы жидейді. Жиду деген сөздің мағынасында білмейді жарсың ә? Сөздіктен қарап ал. Мына машина 176 мың жүрген. Рөлі осылай керемет сақталған деп ойлайсың ба? Атаң басы көліктің иесі Каррул Кейзетке хабарласып перетяжкаға тапсырыс берген. Бекзат көлік тізгініне перетяжка жасап жатыр. Осы қызметіне 25 мың теңге алады. Напа, Монза, Алькантара сияқты материалдармен жұмыс істейді. Күніне 5 заказ орында клиенттерін қуантып жатыр. Маржасы 90%. Қажет десең, менгерікті дракон терісімен қаптайды. Анатомиялық рөл керек пе? Мархабат Король компаниясы қызметіне гарантия беріп, менің көрермендеріме жеңілдік жасайды.
Айтпақшы, мына кісілер еліміздің түкпір-түкпірінен оқуға келді. Король KZ осы салада бизнес бастағысы келетіндерге дәріс өткізет. Instagram, Telegram-на тіркеліп сұрақтарды тікелей қоя беріңіздер. Мінекі нөмірі. Машина күшті басқарылады. Аспасы жақсы бапталған. Асфальтқа жабысып алады ғой, кәдімгі ана Африканың жайлауында шапқылап жүрген леопард, гепардтар сияқты. Әлде гепард талды өмір сүре ме? Жарайды, қалай болғанда да түсіндіңіздер иә мені. Басқарылуы ойнақы, жеңіл. Лыпылдап тұр. Мынау микрофон, мынау X5-тің электрожетекті жүксалғыш қақпағы. Қалай жұмыс істейтінін көрсету үшін микрофонды жақындатам. Сықырлаған естідіңіздер ме? Бір жылдан кейін ассаламу алейкум деп зейнетке сұранатын сияқты. X5-тің екі секцияға бөлініп ашылатын қақпағы маған баяғыдан ұнайды. Көлемі 620 литр. Жасырын бокста біраз затты сақтауға болады. Басқа айтатын ештеңе де жоқ. Вау, аяққа орын көп. Диван ыңғайлы екен, материалы сапалы. Панорамалы шатыр әрқашанда ұтымды, кеңістікті арттырады. Бірақ алдында орындық жылыту жүйесі бар болса да, артта орнатылмапты, және консольда бірде-бір USB портты таппайсың. Есесіне мынандай дәу шынтақ тіреуіш бар, стақан қойғышымен. Королевский отырыс қой мынау. Ақшаң жоқ па, ескі премиум алам деп тыртыңдап секеңдеме, көтіңді қыз. Тір жалаңаш қалдырады. Саған дейін елік еткен әрбір азамат түрлі айла тәсілмен машинаны зорлап қинаған, ал ләззатын алған алғашқы иесі рахатын көрді. Сервиске ай сайын 150-200 мың теңге жұмсауға дайын болмасаң, көтіңді қыз. Әйтпесе, саған машинаны сатқан адамды қарғап сілеп, BMW-нің инженеріне лағынет айтасың. Ал BMW-нің инженері кінәлі ме? Жоқ. Саған дейін машинаны қинаған тұр. О, степ 3. Батырманы басып едім, бүйірлік тіреуіштері қысып атыр. Өте ыңғайлы. Орындықтары әр түрлі бағытта электронды реттеледі. Бірақ салонда ескілікке меңзейтін заттар көп. Мысалы, CD changer түймесі. Саймандар панелінің монохромды ақпарат тақтайшасы. 8 дюймдық монитор. Музыканың дыбысын азайтып көбейтетін ишара система ОГЗ-де инженердің түсіне де кірмеген шығар. Оң жақтағы қалтасы, стақан қойғыштың пердесі және шынтақ тіреуіштің есігі сықырлап істейді. Жүкті нар қайғыны ер көтереді деген нақыл сөз бар. Шаршаған X5-ке орынсаң, расымен қайғы қасірет шеккендей боласың. Ескі X5 мүжіліп сөлі шыққан сүйек секілді. Әрқашан теріз драйвтың қорытындысы плюс-минус бірдей. Ескі премиум есің шығарады. 10-15 жылдық X ескі премиумнан көрі жылжымайтын мүлікке жақынырақ. Сонда да ұнайма ежетпіс. Ендеше ақша тап, сюрпризді не ғұрлым азырақ ұсынатын жақсы сақталған вариантты ізде. Одан көрі авторазбормен жақсы электриктің нөмірін телефонға сақтап қой. Келесі көріскен жаман сау болайық. Бүгінге осы. Слышь, Вовка, не нужна тебе такая машина. Поверь мне на слово, брат. Алғаныма шай болды, короче. Полностью қадалып отырмыз. 300 мың ба 400 мыңдай сапсадым. Помпасы кетті, радиатор кетті. Полностью сальники менял, короче. Ходовкасына бір 100 мыңдай салып тастадым. Сен бүйтесің, бауырым. Запчастары бұның қымбат. Приор алып ал, или болмаса Карина Яуда, достойно қалада жүр. Е, айттым әбетте, приор аласайық. BMW. Бұны айтып қой көрейсің ба? Е, жоқ, өзі әзір жүрген адам ғой.